Достар, саламатсыздар ма? Бөліп жүрегімді жазыламыз, лайк басамыз. Я бұл компьютер. Достар, сіздеріңізді қазір емдемесеңіздерде потомға пландақ қоятындай, бюджетіңізді пландақ қоятындай емдеңіздер. Я нан қараңыздар, мысалы, мен сізім қараңыздар, бірінші сізді емдеу керек, мен жұмыс қалдым. Мысалы, нан дұрыстау керек дейді, пломбаны алып кері салу керек дейді, мысалы, нан емдеу керек дейді, мына жерде нерв отыр дейді, мына соны емдеу керек дейді, иә. Мен қазір дұрыс сөйлей алмай жатқан себебім, қазір ғана тісімді емдеттім, иә, сондықтан ана несі қатты тиіп жатыр кәдімгі укол. Мынаны қараңыздар, мынау қазір алу керек дейді, уже мынаққа итеріп мынаны тісті қараңызшы, бұрын мынаққа итереді дейді, уже поздно болады дейді. Сондықтан сіздер де рентгенге түсіріп алыңыздар. Бұл енді арзан рентген, иә, панорамный рентген дейді, иә, 3D рентген деген бар. 3D қатысыңыздар, енді бағасы удай енді, бірақ иә, консультация алыңыздар. Консультация көп жерде 5000 теңге, көп жерде тегін, үшін 50-50. Иә, консультация алыңыздар, иә, қайсысын емдеу керек, қайсысы премьерін қанша болады, жоқ, олар айтпайды енді, бірақ ну, примерно айтуы мүмкін. Сондықтан тістеріңізді рентгенге түсіріңіздер, иә, рентгенге түсіріп болғаннан кейін әр блокнотқа жазып, иә, телефонда, иә, сөйтіп пландап қойыңыздар. Мынау мынандай тұрады, мынау мынандай тұрады, иә, мынандай мынандай деп осыны емдеймін. Мысалы, менде көп байқап отқан шығарсыз, түсім емдейтін жерлер өте көп, мынаны алу керек, мына жақта тағы бірдеме, в общем сондай. Иә, сондықтан иә, достар, ақшаларыңызды аямаңыздар, 5000 теңге болсын, тегін болсын. Е, сол 5000 теңгені тамаққа да құртамыз, мен сізге айтайын, сол кафеге, ресторанға да құрып тастаймыз ғой. Сондықтан алдын ала болсын, ұстап жүрген распечать етейін ба деді, керек емес деді. Менде бар еді негізінде, бірақ че то ұстап кеттім, иә, екінші рет түсіріп жатырмын, иә. Сондықтан сондай, иә, иә, біліп жүрегімді жазыңыздар, лайк басыңыздар, өтініш лайк қосыңыздар, мен қатты қуанамын. Потом пландап жоспарлап қойыңыздар, ақша жағын біртіндеп жәйлеп айына екі айда бір рет жәйлеп емдей берсеңіз кете береді, тісті енді алдын алған жақсы ғой барынша. Біліп жүрегімге жазылыңыз, лайк басыңыз, өтініш.